Армысыздар, ревью бағдарламасын бастаймыз. Әйгілі Forbes Казахстан басылымы алғаш рет 30 жасқа дейін жетістікке жеткен жандардың тізімін ұсынды. Түрлі салада еңбек етіп, табысты атанғандар көшін Димаш Құдайберген, Құралай Анарбекова бастаса, олардың арасында тіпті Скриптонит пен Джахалип те бар көрінеді. Forbes Казахстан Димаш Құдайбергенді аталмыш тізімге қосуды міндетті деп санаған. Небәр 24-ке келген ол өнерге деген шексіз махаббаты мен тынымсыз еңбегінің арқасында қазақ елін күллі әлемге танытты. MTV Music Awards, Top Chinese Music Awards, Hollywood Music in Media Award Димаш еншілеген жүлделердің бір бөлшегі ғана. Атағы шартарапқа жайылмаса да, кішкентай блогер Амина Малғаждар да табыстылар арасында. Себебі бүлдіршіннің бүгінгі жетістігі кейбір ересек адамға арман екені жасырын емес. Күлкілі вайндар арқылы танылған ол бүгінде әр салада бағын сынауда. Қазіргі кезде Амина жалғыз өзі де әдемен бірге де подиумдарға шығып тұрады. Бірақ бүгінгі сәтте антенаның жаңа коллекциясының атынан шыққан және амбассадорлары болған бізге өте мақтан тұтамыз. Алайда мен аталмыш тізімдегі жалғыз вайнер емес. Оның әріптестері юфреймдік жастар да желі арқылы көптің ықыласын баурап алды. Кино саласында өзіндік үлес қосып жүрген тұлға ретінде Құралай Анарбекова да жетістікке жетіп үлгерген жастардың қатарында. «Жау жүрек мың бала», «Бизнес по-казахски» және «Мен продюсерлік еткен брат или брак» атты картиналар ең табысты саналады. Үшеуінде де негізгі рөлді сомдадым. Forbes басылымы ерек тізімді әзірлеуде хип-хоп орындаушыларын да ұмытпапты. Аты шулы рэпер Скриптонит пен Джахалип та табысымен таң қалдырғандар. Қос өнерпаз Қазақстанда ғана емес, тмд елдері арасында да кеңінен танымал.